Астана әуежайы енді арабтардыкы. Халықаралық әуежай шетелдік инвесторларға әзірге бір жылға басқаруға берілді. Егер осы мерзімде олардың жұмысы көңілден шығып жатса, Азаматтық авиация комитеті бұл нысанды Біріккен Араб әмірліктеріне тағы 15 жылға жалға беру мүмкін. Ал көңілден шығу үшін жаңа қожайынның не істемек ойы бар? Тілшіміз Шерхан Абзалын тыңдап көрейік. Нұрсұлтан Назарбаев халықаралық әуежайы ТМД-дағы ең үздік 5 әуежайдың қатарына кіретінін білесіз бе? Бірақ мұндағы ұшу-қону жолағына күрделі жөндеу жүргізілмегелі 20 жылға жеткен, тек жыл сайын тозған тұстарын кішігірім ғана қалыпқа келтіріп отырады. Осылайша мүлде жөндеу көрмеген бас қаладағы әуежайға Біріккен Араб Әмірліктерінің Терминалс Холдинг компаниясы 20 миллиард теңгеге жаңғарту жұмыстарын бастамақ. Екі ел арасындағы келісім шартқа қараша айында ресми түрде қол қойылды. Біріккен Араб Әмірліктері әзірге әуежайымызда бақылау жұмыстарын жүргізіп жатыр. 15-ке жуық мемлекетпен әріптес атанып үлгерген инвесторлар наурыз айында жұмысын бастайды. Ұшу-қону жолағының өзі, және рөлдеу жолдары, перрон, жаңағы әуе кемелерінің тұрақтары, және де жаңартылған светосигнальное оборудование, шухону жолақтарында оны жаңғыртылады, толығымен жаңғыртылады. Бұл жаңа қауіпсіздік деңгейін арттырады. Жолаушылар терминалы реконструкцияның қазіргі уақытта өтпейді. Бұл енді келешектегі жоспар болуы мүмкін. Бұған дейін жаңғырту жұмыстары талай мәрте жоспарланып, сан түрлі себеппен талай мәрте тоқтаған. Көктемдегі күрделі жөндеу бір жылға жалғасады, бірақ әуежай қызметін тоқтатпайды. Тек рейстердің уақыты өзгереді. Сондай-ақ стратегиялық нысан саналатын орынды өзге елге беріп қою қоғамның үрейін туғызғаны жасырын емес. Алып қашпа әңгімелерге еріп жүргендерді жауаптылар байыбына бармай байбалам салмауға шақырды. Әуежай қазіргі уақытта мемлекет меншігінде қалады. Тек қана басқаруға берілген әуежай заңнамаға сәйкес, егер де сондай бір қауіпсіздік төнетін, ұлттық қауіпсіздікке төнетін бір жағдай болса, онда мемлекет әр уақытта өзінің басқаруына алуға кепілі бар. Сағатына 20 рейс қабылдай алатын Астана әуежайы әзірге 18 өңірмен 29 мемлекетке қатынай алады. 2022 жылы келіп кеткен жолаушылар саны 6 миллион болса, былтыр бұл көрсеткіш 25%-ға өскен, яғни 7,5 миллионға жетті деген сөз. Ал көктемде басталатын күрделі жөндеудің басты мақсатының бірі де осы: біріншіден қауіпсіздік мәселесі жақсарады, екіншіден рейстер саны көбейеді деп күтілуде. Шерхан Абзалұлы, Асқар Айткенов, Атамекен, Бизнес арнасы.